Сонымен біздің бүгінгі тірек тақырыбымыз коммуналдық сала, оның ішінде тарифтерге қатысты, еліміздегі тарифтің бағасына қатысты. Сондықтан студиямызға екі бірдей қонағымыз келіп отыр. Есімханов Сұңғат Қуатұлы, Қазақстан Республикасының энергетика вице-министрі, және Зерпаев Мирас Максетұлы, табиғи монополияларды реттеу комитетінің төрағасының орынбасары, екі бірдей министрліктің өкілі отыр. Алдымен әңгімені тарифтен бастайық, сосын жалпы жылу қондырғыларының жаңарту мәселесіне келейік. Бұған дейін ұлттық экономика министрлігі коммуналдық салада тарифтердің біршама өзгеретіні және кезең-кезеңмен өзгеретіні туралы айтқан болатын. Бір сөзінде 10-15 пайызға қымбаттайтынын айтқан болатын экономика министрі. Дегенмен жаңа жыл басталғалы тұрғындардың тарапынан энергия мен жылудың бағасы жоспарланғаннан әлдеқайда қымбаттады деген халықтың тарапынан шағымдар келіп түсіп жатыр. Өйткені түбіртектегі бағаның әрине жоспарлаған көп болуына байланысты халық шағымданған. Бұл ретте құзырлы министрліктің пікірі қандай? Түбіртектегі баға неліктен артық бағамен келген жоқ, әлде бұл ретте біз түсінбейтін ортада қандай да бір мәселе бар ма? Саламатсыздар ма? Біріншіден бұл жерде енді атап өткеніміз жөн, өзіңізге айқын тарифті инвестиция айырбастау бағдарламасына 2023 жылы көшкен болатынбыз. Сол бағдарламаны орындау аясында қосалқы инвестициялар тартылды, жалақы мәселесі қайта қаралды. Осының барлығы жаңа тарифтің түпкілікті бағасына деңгейіне әсер ететін факторлардың бірі. Енді жаңағы 10-15 пайыз дегеніміз ол сол кездегі болжамды сандар болатын. Неге десеңіз, біз табиғи монополия субъектілерімен тікелей жұмыс істеген барысымызда олар болжамды өздерінің өтінімдері бойынша солай береміз деп берген болатын мәліметті. Бірақ енді жаңағы факторлар тек қана тарифті инвестицияға айырбастау факторы емес, одан бөлек жаңағы энергия өндеуші ұйымдардың тарифтері өсті, жаңағы көтерме газдың бағасы 2023 жылдың бірінші шілдесінен бастап өскен болатын. Осы факторлардың барлығы түпкілікті жаңағы түбіртегімізде осындай өсім беріп отыр. Дегенмен тағы бір мәселе бар. Тарифтерді арасында шамадан тыс көтеріп жіберетін табиғи монополия субъектілері болып тұрады арасында. Дәл осындай тексерулер қазіргі таңда жүргізіліп жатыр ма? Оның ішінде Астана Энергосбытқа қатысты. Өткен жылы қанша табиғи монополия субъектісі тәртіпке шақырылды? Және биыл қандай да бір деректер болды ма өткен екі айда? 2023 жылды қорытындылай айтатын болсақ, бізде кезектен тыс тексеру іс-шаралары жүргізіледі. Азаматтардың өтініштері бойынша Қазақстан Республикасы жалпы мемлекет бойынша бізде шамамен 170 осындай тексеру жүргізілген болатын. Оның 115-і бойынша заң бұзушылықтары айқындалып, 100 жаңа заң бұзушылықты жою туралы нұсқама берілген болатын. Шамамен 409 миллион теңгеге айыппұл салынды. Оның тікелей жартысы өндірілді, қалған жартысы әлі сотта шағымдалды. Ол жаңағы кезектен тыс тексеру жұмыстары. Одан бөлек табиғи монополия субъектісі өзіне алған міндеттемелерді орындамаған жағдайда кез келген жылдың аяғынан кейін келесі жылда 1 мамырға дейін өзінің есептерін береді. Ол есептерде біз нысаналы осы тарифте бекітілген шығындар жұмсалды ма, жұмсалған жоқ па, сараптама жүргіземіз. Сол сараптама егер айқындалатын болса, сараптама барысында нұсқамалы ақша жөнелтпеген болатынбыз табиғи монополия субъектісі, онда біз сол табиғи монополия субъектінің тарапынан жаңағы уақытша өтемдік тарифті бекітетін боламыз. 2022 жылдың нәтижесі бойынша 2023 жылдың күз айларында шамамен 19-9 миллиард теңгеге уақытша өтемдік тариф бекітілген болатын. Ол яғни тұтынушыларға сол негізсіз табиғи монополия субъектілері ақша жинағандықтан тұтынушылар тікелей қайтарым болып есептелінеді. Түсінікті. Жалпы табиғи монополия субъектілерінің жұмысын бұдан әрі ашық әрі жариялы етудің қандай жаңа механизмдер ойластырылып жатыр? Өткен жылғы жаңа айтып отырған тексерулердің қорытындысына қарап табиғи монополия субъектілері қандай заң бұзушылықтарға жиі баратыны анықталып отыр? Қандай да бір мониторинг жүргізілді ме, анализ? Әрине бұл көбінесе жаңағы техникалық шарттарды негізсіз беруден бас тартуы бойынша, немесе жаңағыдай тарифті бекітілген тарифтен бөлек жаңағыдай көлемдері бойынша дұрыс емес көлемдерді есептеу бойынша шағымдар келіп түседі. Енді ашықтық бойынша айтатын болсақ, бізде табиғи монополия саласында әр өтінім есеп ол электронды форматта база монополист деген электронды алан арқылы жөнелтіледі. Ол жақта кез келген тұтынушы, кез келген азамат кіріп сол растайтын құжаттарды тексере алады. Одан бөлек сол бағытта біз жұмысты әлі де жалғастырудамыз. Басқа жауапты мемлекеттік органдармен тиісті интеграциялар жүргізу арқылы сол цифрландыру мәселесін өзінің мәресін жеткізуге тырысудамыз қазіргі таңда. Ол жақта бізде не болады? Яғни жаңа техникалық шарттар бойынша біз нағыз бос қуат көздерін
сол цифрландыру аркылы биз билгимиз келип жатат. Канча бар экен, канча жок экен. Одан бөлек, эгер де сол дұрыс емес бас тартылған болатын болса, техникалық шарттарды беру бойынша онда біз оны базадан көре алатын боламыз. Сондықтан бұл алдын алу шаралары деп ойлаймыз. Тарифті инвестицияға айырбастау деп аталатын керемет бағдарлама жөнінде бүгін естідік. Биылға 19 жыл орталығын жаңғырту жұмыстары аяқталу қажет екен. Мұның ішінде журналистер айтты, қызыл алаң деп. Енді апатты жағдайда тұрған бірінші кезекте жөнделу қажет бұл жылу орталықтары болар. Қазір осы жұмыс қай сатыда? Жылу орталықтарын қалпына келтіруге қазір қандай да бір кедергі бар ма? Жыл аяғына дейін барлық жұмыс толыққанды өтеді деп айта аласыз ба? Басында бір қысқаша ақпарат. Бізде жалпы 37 жылу орталығы бар. Жылумен қамтамасыз ететін ірі қалаларда біздің барлық. Соның жаңа сіз айтып отырған 19-ын біз бір талдаудың арқасында осы қызыл кестеге келтіріп отырмыз. Оны қызыл, жасыл, сары деп келтіріп отырған индикаторлар бар. Жаңа сол 19 ол тек ертең құлап қалатын деп айтуға болмайды, бірақ біз жаңағы тозуына байланысты, апаттық көрсеткіштеріне байланысты, тағы басқа да сол 3-4 көрсеткішпен осы кесте тізімге кіргізген мекемелер. Сол 19 мекеме туралы тапсырма бар. Біз оны жеке бақылаудамыз, бірақ енді біз 19-мен ғана емес, барлық электростанциялармен айналысып отырмыз ғой. Биылғы жылғы жөндеу жұмыстарының арқасында біз осы 19-ның 9-ы сары тізімге ауысады деген болжам бар, ол бірінші. Екінші, осы 19 жылы орталығында 66 қазандық пен 24 турбина әртүрлі жөндеу жұмыстарынан өтеді. Оған барлық шығындарды, барлық келетін табыстарды, электроэнергия арқылы, жаңа әріптестер бақылайтын жылу арқылы, амортизация арқылы 100 миллиардтай ақша осы 19 жылу орталығына бөлінетті. Жаңағы осы тұрақты жұмыс істеуін қамтамасыз етуге толық мүмкіндік те бар, оған толық сенімдік те бар. Оны осы өткен қыс дәлелдеп отыр. Алматыдағы 2-ші жылу электр орталығындағы бугаз қондырғысының құрылысы неге ұзаққа созылып кетті? Бұл жұмыс қашан бітеді? Ол жалпы енді ол көмір электростанциясы ғой, 2-ші жылу орталығы. Жалпы оның газға ауыстыру мәселесі жүріп жатыр. Самұрық энерго компаниясы толық осы іске кірісті. Бірінші болжам бойынша, әрине 3 жыл бұрын басталғанда, оны кезеңмен 25 пен 26 жылдары толық қосылу керек еді. Бірақ енді мына геосаясаттық жағдай бүкіл әлемдегі технологияға бәріне осы құралдарды дайындауға әсер етіп отыр да, сондықтан жалпы соңғы мерзім 26 жыл ауысқан жоқ. 26 жылы осы жол картасы бар, кезең-кезеңмен бекітілген, үкіметтің премьер-министрдің бірінші орынбасары бекіткен. 26 жылы бұл жылу орталығы газбен жаңадан салынып атқан 600 мегаваттық қуаты бар, ісіне қосылады. Сондықтан осы бекітілген кестемен жасалып жатыр. Әрине, біз оны тездетуге болжам болған, бірақ мына осы ірі европалық компаниялардың нелері ғой, құралдары ғой, олардың да жаңа дайындау мерзімі, мына осы барлық жаңа айтқан геосаясаттық жағдай осыған әсер етіп отырды. Сондықтан 26 жылы толық іске қосылады мерзімінде. Сонда жетісетін қандай бір қондырғыларды шетелден әкелу кішкене баяулап жатыр дедіңіз. Екінші мәселе, Екібастұздағы бірінші ГРС-тің энергоблогы қашан қалпына келтіреді, және екінші ГРС-ті кеңейту күрделі жөндеу жобасы қашан жүзеге асырылады? 12 жылдай уақыт болды. Енді бірінші ГРС-қа келсек, оның 8 блогын 7-і тұрақты істеп тұр. Мына бірінші блок, номер біріншіні жаңағы күрделі жөндеуден жоба жалпы осы желтоқсан айында аяқталу жоспарланған. Бірақ енді оны жаңағы Самұрық энерго компаниясы нетіп атқан, істеп атқан жоба, оған да 99% жалпы блок дайын, бірақ бір негізгі бір құрал бар, бір насос аты да, технологиямен, оны тоже мына Ресейден әкелінетін мәселе. Олардың да мына осы енді геосаяси деп мына жағдайды айтып отырмыз ғой, олар уақытында жасап бере алмады да, бірақ қазір дайын. Осы келесі айда біздің мамандар барып, осы мекеменің мамандары барып қабылдап әкелетті. Осы жылдың бірінші жартығының аяғына қарай, маусым айында бұл бірінші энергоблок ісіне қосылады деген сенім бар. Ол бірінші. Екінші айтып отырған орталықтың, оның енді үшінші төртінші блок күрделі жөндеу, жаңадан салу жоспары бар. Ол біраз бір кезде
каражат байланыста, сосын қазір мына көмірді салу, көмірге қаражат тарту өте қиынды. Сондықтан біз ол жағынан уже мына Ресей бір ірі компаниялармен келісім шарттар жасалып жатыр. Бірақ ол 3-ші мен 4-ші блок 27-28 жылдары болады. Бірақ жұмыстары биыл басталып жатыр. Бұл жобалау жұмыстары, одан кейін қаражат табу мәселесі келесі жылдан бастап, біраз құрылыс жұмыстары басталады. Тағы бір сұрақ, Балқаш жылу электр орталығының құрылысы аяқталмай қалуының басты себебі неде? Және биыл бұл бағытта қандай шаруа тындырылады? Енді жалпы ол 10 жыл бұрынғы жоспарланған жоба ғой. Ол кездегі сол инвесторлармен көп жұмыс жасалды, жалпы ол кісілердің барлық талаптарына қолдау көрсетілді. Бірақ енді ол кездегі талап бойынша олар мемлекеттік гарантия сұрады да. Бізде заң бойынша енді бұндай жобаларға ондай гарантия. Қай жақтан келген инвесторлар? Кореядан келген инвесторлар. Сондықтан ол сол 16-17 жылдары ол жоба жабылды. Сондықтан қазір Балқашта көмір электростанция салынады деген мәселе қарастырылып жатқан жоқ. Біз жаңа айтып отырған мына Екібастұздағы ірі ГРЭС-терді дамыту мәселесі, сонсын оңтүстік өңірде газбен жұмыс істейтін ірі электростанция салу жоспарлауда. Сондықтан ол сол кездегі 7-8 жыл бұрынғы шешімдер ғой. Сала вице-министрсіз, біраз жылдан бері осы салада қызмет жасайсыз. Жылу электростанцияларының көпшілігі, мана айттық, елімізде 66% ескірген деп. Осыншама істің кейінге шегерілуінің басты кедергілері неде? Ұқсас осы жылу жаңағы қазандықтарын жаңартуда болсын, проблемалар қандай, негізгі тежеуші факторлар қандай деп ойлайсыз? Және салаға реформа қажет болатын болса, оны қалай жүргізген жөн? Жаңа мысалы көптеген критерийлерді келтірдіңіз, инвесторлардың бас тартуы, шетелден технологиялардың келмей жатуы, тіпті көрші Ресейдің өзінен кейбір бөлшектерді әкелу қиын дедіңіз. Салаға реформа жалпы қалай жүргізілген жөн, тежеуші факторларды қалай жойған жөн деп ойлайсыз? Жалпы біз енді үлкен реформа жасап бір жаңадан бір қалай қарапайым сөзбен айтқанда бір Америка аша алмаймыз ғой. Ол әлемдегі бір технологиялармен жұмыс жасау керек, инвестиция тарту керек. Инвестиция тарту мәселесі ол сол келген инвестицияны қалай біз қайтарамыз. Оның екі жолы бар. Біреуі не бюджеттен беруіміз керек, екіншісі не біз тұтынушы ретінде төлеуіміз керек. Сол әрине бюджеттің ондай ірі станциялардың бәрін қайтара беруге мүмкіндік жоқ, сондықтан ол нарықтық түрде тариф арқылы қайту керек. Сондықтан соны біз жаңа әріптестерімізбен, Мирас әріптеспен барлық екі министрлік, үш басқа министрліктермен кірісіп, бірге осы инвестициялар тарту мәселесі шешуіміз керек. Оны біз инвестицияны қайтару, ол бірінші тариф, оны біз жаңағы инвестиция тариф қайырбастау деп айтып жатырмыз ғой, сол арқылы жасап жатырмыз. Екіншісі әрине жаңа технологиялар тарту. Бізде қазір 70% көмірмен шықса, біз оны алдымыздағы 10 жылдың ішінде екі есе азайтуымыз керек те. Газды, жаңа баламалы электроэнергия дейміз, соның бәрін дамытуымыз керек. Неге бұл жүрмеді? Енді біз әлеуметтік жағдаймен жаңа тариф бермедік біріншіден, екіншіден жалақы төмен болды. Жаңа әріптестеріміз айтып отырғаннан кейін мамандар тапшылығы болды. Соның бәрін қазір бір жүйелі ретінде мәселені шешіп жатырмыз. Сондықтан осы алдымызда осы үлкен ірі жобалар орындалады, жоспар бар біріккен барлық министрліктердің. Сондықтан бұл жұмысты шешеміз деп отырмын. Жаңа қысқаша айтқан, жаңа 19 қызыл тізімдегінің 9-ы биыл шықса, одан кейін бірте-бірте бәрін осы жөнге келтіруге жоспар бар. Келесі сұрақ, тарифтерді өсіру, тұтынушыларға атаулы субсидия беру ісімен қатар жүру қажет деді. Субсидия алатындар кімдер және қандай кәсіпорындар болуы қажет? Өйткені тариф өзгеретін болса, оны екінің бірінің қалтасы көтермеуі мүмкін, немесе кейбір азаматтардың тарапынан қарсылық туындауы мүмкін. Осы ретте қандай шара қолданған жөн? Тарифтерді өсіруді субсидиялау қаншалықты көмек береді кәсіпкерлерге болсын, кәсіпорындарға болсын? Бізде енді қазіргі тарифті қалыптастыру қағидалары бар. Ол жақта бізде тұтынушылардың үш санаты болып бөлінеді: халық, жаңағы заңды тұлғалар және бюджетті мекемелер дейміз. Біздің қазіргі қолданыста бар тетіктер бойынша, басқа мемлекеттік органдардың ұйымдастырылған жұмыс бойынша тұрғын үй көмегі деген механизм бар. Ол бізде халыққа арналған. Егер де сіздің отбасылық кірісіңізден коммуналдық қызметтердің деңгейі 10%-дан жоғары болатын болса, онда сол айырмашылықты сіз жергілікті әкімдікке барып, сәйкесінше құжаттарды жинап, өз өтінішіңізді қалдырсаңыз, сізге сол айырмашылықты қайтарып береді. Ол бар
механизм қазіргі таңда. Енді мемлекет басшысы өзін атап өткен болатын, осы механизмді бізде мейлінше жеңілдету керек және цифрландыру керек деген. Бұл бағытта жұмыс жүргізіліп басталып жатыр. Сәйкесінше мемлекеттік органдармен бұнда өзінің мәресіне жеткеннен кейін бір жасап механизм болады деген ойдамыз. Жаңа бір сөзіңізде айттыңыз, жалпы субъект, табиғи монополия субъектлермен жұмыс жасаған кезде көп не бізде цифрландырған деп. Тиімді бақылау жүргізу үшін әлі де саладағы цифрландыру үдерісін күшейту керек. Ресурстарды есептеу болсын, деректерді онлайн режимде беру жүйесі болсын, осылардың барлығына қандай жоспарлар алға қойылған мақсаттар бар осы ретте цифрландыру дарттыру үшін. Және жаңағыдай айтқан технологиялық дүниелер бар да, жылу қазандықтарын жаңарту тағысын тағы осы салада цифрландырудың маңызы қандай? Орта сұрақ болса, біз жалпы жылу электростанцияларын алсақ, біз қазір біздің министрлікте осы цифрландыру мәселесін қолға алып жатқан, енді әр министрлікте қазір жеке вице-министр бар, онымен айналысатын, біз осы жылу электростанцияларын көрсеткіштерін онлайн режимде көру мәселесін қазір көтеріп жатырмыз да. Біз электроэнергия жағынан көріп отырсақ, жылу жағынан беретін температурасын, давлениесін көрмей келдік. Қазір біз пилоттық режимде 2-3 осындай жылу орталығын көріп отырмыз. Оны қазір осы мәжілісте қаралып жатқан заңға өзгеріс енгізіп, барлық жылу орталықтар міндетті түрде осы цифрлық платформаға тиісті ақпарат онлайн режимде беріп отыру керек. Ол сол бірінші біздің қадам ғана, осы деректерді онлайн көріп отыру. Екіншісі осы жылу орталықтарының қазандықтарының ірі құралдарының жұмысын онлайн режимде көру. Өйткені біз бір қазандық тоқтап екіншісін қосылып атқанын білмейміз де, бірақ ол ешқандай әсер етпейді тұтынушыға, бірақ оны техникалық жағынан сапасына бәріне қарауға ол керек. Сондықтан ол біздің жақтан, енді әріптестер жағынан ол ана құралдар, есеп құралдарын цифрландыру мәселелерін бәрін тоже қолға алып жасалып жатқан сияқты. Әлі күнге дейін қателіктер кетеді, мысалы есепке алу қондырғыларынан. Цифрландыру қаншалықты халықтың тарапынан келетін арыз шағымдарды азайтады деп ойлайсыз? Менің ойымша 50% кемінде кем азайтуға мүмкіндік беретін нәрсе. Неге десеңіз, өйткені біз цифрландыру бойынша мысалы жылу энергетика саласын алатын болсақ, бізде түпкілікті қондырғылар, жаңағы есептеуіш қондырғылардың шамамен 70% орташа ғана қамтамасыз етілген. Сондықтан әр тұтынушы өзінің белгіленген бір нормасымен ғана төлеп жатыр. Бұл дегеніміз факті бойынша тұтынған жылу энергиясы үшін төленіп жатқан жоқ деген сөзді. Ол немесе көп, немесе аз төлеп жатыр. Сондықтан толыққанды цифровизация процесіне көшкен кезде бұл дегеніміз бізде нақты тұтыну балансын бере алады. Біз білеміз қаншама өндірді, қаншама тұтынды. Арасындағы айырмашылық, былайша айтқанда, жалпы тілмен ол біздің жоғалтқан жылу энергиямыз. Бұл нақты бізге жаңағыдай тұтыну, өндіру балансын бере алады. Ол бір мысал ғана ретінде болсақ, біз әрине біз мына мекемелерді ғана бір айыптап атамыз ғой. Біз мысал ретінде біз Екібастұз қаласында болған жағдайда, Мирас Мақсатұлы да осы Павлодар регионды жақсы біледі, 4,5 мың жеке меншік үйді жылу орталығына қосылған. Бірақ оның 5-6% ғана жаңағы нелер бар, есеп көрсеткіштері, қондырғылары. Қалғандары нормамен ғана тұтынады. Нормамен тұтынғанда жеке үлкен үйлер ол әлдеқайда нормадан жоғары жылумен қолданады. Бірақ біз оны есепке ала алмаймыз да, біз мына жақтан көбірек өндіруіміз керек, коммерциялық жаңағы жоғалымдар содан пайда болады. Сондықтан біз оған да бір саясат жасап, жаңағы тұтынушыларды да осы неге тәртіпке шақыруымыз керек деген қағида бар. Студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергендеріңізге үлкен рахмет.